Сәлем, достар! Бүгін біз сіздерге бұл ойынды қалай ойнау керек екенін көрсететін боламыз. Бұл жерде құпияларын және басқа да заттарын көрсететін болайық енді. Мынаның загрузкасы толсын, ал біз құпияларын ашуға кірісе береміз. Сіздермен болатын Малеро Плей. Комментарий жазып, каналға жазылып, және де лайк басуды ұмытпаңыздар. Ал біз бастаймыз. Біз және дәл осындай көлік болады. Біз сонымен кетеміз. Және біз осындай жерге шығамыз. Бір қалаға кіреміз. Мұнда зомбилерді қағу керек қой деймін. Ережесі. Мен әлі үйренген жоқпын бұл ойынды ойнауды. Бүгін сіздермен үйренетін боламын. Мынау Майнкрафт ойын негізі. Майнкрафттан жасалған үйлер, көлік, тек көлігі, тағы адамы жоқ, қалған бүткілі Майнкрафттікі деуге болады. Және де біз зомбилерді қағамыз. Дәл осылай бастаймыз. Өлтірдік. Және біз адам тұрған зомбиге. Мүмкін емес маған айдауға да. Бұнысы да қиын екен. Бұл жерде тағы да бір жеке жай бар екен да. Ол қай жерде екенін ұмытып тұрғаным, былай білетінмін. Осы жол ғой деймін. Я негізі осы жол болуы тиіс, да? Біз дәл түзу кете беру керек. Тағы да бір қала шығу керек алдымызда. Мен білуімше. Екінші қала. Біз былай болу. Осы жерде жеке жай бар. Негізі мен мынаны Play Market'тен жазып алған едім. Сіздерге де жазуға енді ақыл беремін деген сияқты ғой. Енді осы жеке жай бар. Осы жерде зомбилерді қаптайды екен. Бірақ біз зомбилер қай жақтан шығып жатқанын білмейміз. Сондықтан сіздерге жауап бере алмаймыз бұған. Бірақ сіздермен біз көп шығуымызға болады. Сондықтан бұл видеоны біткенше дейін көріңіздер. Лайк басыңыздар. Тағы да айта кетейін. Каналға жазылуды ұмытпаңыздар. Және де комментарға тағы не жасау керек екенімді жазсаңыздар болғаны. Және де біздің канал Малеро Плей, ол біз ойында қорқынышты заттар туралы түсіретін боламыз. Егер де сіздер комментарға өзім екінші каналымды аш десеңіздер, ашамын. Ал егер сіздердің қолдауларыңызбен, лайктарыңызбен дегенде енді тағы да айта кетейін, бұл зомбилер жалғыз ғана жизньді кетіре алмайды екен да. Өзіңіз қарап тұрыңызшы. Әне, кетіреді өйстіп. Тағы да өз жерлеріңізге қайтқыларыңыз келсе, дәл үйді басасыздар. Және де дәл осы жерде шығасыздар да көліктеріңізді бояуға болады. Мен ары қарай осы түскен жалғастыра беремін. Көрдіңіздер ме қалай ұшырды? Тезірек бір жизнь табу керекпін да. Жүректі. Орысша сөйлеңіздер десеңіздер, орысша сөйлеймін. Бірақ не? Оны екінші каналымда ашқанда бірақ орысша сөйлейтін боламын. Жарайды. Сіздермен біз қоштасамыз. Сау болыңыздар.